Қайырлы кеш достар, қалайсыздар? Бүгін сіздерге TradingView платформасында қалай анализ жасау керек екені туралы толық түсіндіретін боламын. Менің есімім Досбол, трейдермін. Интернеттен қарасам көбінесе орысша форматта екен барлығы. Осыны неге қазақша түсірмеске деген идеямен қарапайым тілде новичоктарға, енді жаңадан трейдинг бастаймын деп жатқан адамдарға сабақ болсын деп түсіріп жатырмын. Кеттік онда. Біріншіден сіздерге осы TradingView деген платформаға кіресіздер. Googleға осылай жазсаңыздар tradingview.com деп сіздерге осылай шығады. Осы жерден регистрация істеу керек болады. Біріншіден поштамен регистрация істейсіздер. Регистрация істеген кезде поштаға кәдімгідей код келеді, сол кодты теріп кіресіздер. Любой нәрсеге регистрация істеген сияқты қатты қиын емес. 30 күнге тегін алуға болады, картаға тіркеп. 30 күнге сіз симулятор дегенді пайдалансаңыз болады. Оны қазір тағы дәл түсіндіретін боламын. Сосын продукты дегенді бассаңыз, супер графики деген тұрады. Осыны басасыз. И сізге керегі осы жерге кіресіз. Осы жерге кірген кезде сіздерге любой бір басқа бір нәрселер шығуы мүмкін. Мысалы менде алтын шығып тұр, мына жерде сізде басқа бір нәрсе шығып тұруы мүмкін. Осының үстін бассаңыздар, осы жерге how USDT деп жазасыздар. Сосын мынандай әртүрлі шығады, мысалы онда forex.com, fx.com, fxopen деген сияқты. Мен мынау forex.com дегенмен жасаймын, себебі бәрі де жақсы енді, бірақ forex.com деген немен MetaTrader 5-пен толық точнее келетін осы ғой. Бір сөзбен айтқанда сол ғой негізі керегі. Өйткені сіз MetaTrader 5-тен сделка ашасыз, мына жақтан анализ жасайсыз, екеуі бірдей болған дұрыс та, ана жақта басқа баға, мына жақта басқа болса, сіздің анализіңізбен сәйкес келмей қалады. Так, осыны таңдайсыз. Содан кейін келесіде де осы трейдингқа кірген кезде, осы сізге шығып тұру үшін, мына жақта мына үстін бастаңыз, мындай шығады. Осы жерге мына плюсті басып, how USDT деп, мына осы forex.com-ды таңдайсыз да, мына плюс деген басып қоясыз. Менде плюс басып тұр, көрдіңіздер ме? Плюсті бассаңыздар, сіздерге мына жаққа шығады ол. Сосын осы жерге тағы да қандай паралармен торговать етесіз, қандай нелермен, акциямен, валютный паралар, криптовалюта, сол барлығын шығарып қойсаңыз болады. Мен осылай алтынмен торговать ететін болған, алтынды шығарып қойған. Так, енді кіру түсінікті болды деп ойлаймын, енді анализге көшейік. Енді бірден сразу кірген кезде мынау не деп шошымаңыздар. Бұл өзі сессиялар болады. Азия сессиясы, Франкфурт, Лондон, Нью-Йорк деген сияқты. Мен көбінесе Азия мен Нью-Йоркта жасаймын. Азанғы уақыт. Бізде Қазақстанның азанғы уақыты, рынок ашылғаннан бастап Азия басталады. Кешкі 7-8-де примерно Нью-Йорк басталады. Мынау 12-ге дейін. 12 мен 8-дің арасында мен торговать етпеймін. Себебі мынау Лондон көбінесе бүйтіп бір жерде жүріп алады. Немесе жаңағыдай жүріп түсіп манипуляция көп болады. Енді әр кезде әрқалай, бірақ мен байқағаным көбінесе Лондонда осы бір жерде тұрып қалады. Азияда да әдемі бір бағытқа жүреді, Нью-Йоркта да әдемі бір бағытқа жүреді. Сондықтан мен осы екі уақытта өзімнің күнделікті табысын тауып аламын. Енді бұны қалай істейміз дегендерге, маған осыны, бұл индикатор, Dark Trader Forex Session деген. Осыны маған осыны астына телеграмға қойып қоямын, сол телеграмға жазсаңыздар, осыны жіберем. Сосын осыны қойып аласыздар да, үстіне 2 рет бассаңыздар, осының нелерін өзгертсеңіздер болады. Бұл сіздерге басында қосқан кезде, мынау Азия басқа цвет, Лондон басқа цвет, Нью-Йорк басқа цвет болып тұрады. Мен барлығы мынандай прозрачный цвет қойып алдым, себебі мен көзіме жақсы көріну үшін. Мынау біреу қызыл, біреу сары, біреу жасыл болса, түсініксіз шатасасың, өзің жатасың да. Сондықтан мен осыны прозрачный қылып алдым. Енді мына свечаларыңыз неге жасыл қара болып кеткен десеңіздер, бүйтіп свечаның үстін 2 рет бассаңыздар, свечаның несін өзгертуге болады. Обычно сіздерде жасыл мен қызыл болып тұрады. Маған мысалы көзіме оңай болу үшін, көзіме ыңғайлы болу үшін жасыл мен қараны қойып қойған. Бұнда да жасылдың қанық жасыл емес, қараның қанық қарасы емес, ашықтау цветін қойып қойған. Так, осылай өзгертсеңіз болады. Содан кейін сіздерде мынандай шықпауы мүмкін. Мысалға мен 30 минуттықта тұр ғой. Мына жерде мысалға минуттықтарды қойып аласыздар. Мынаған басып 1 минут, 2 минут деген сияқты. Жоқ, бұл емес. Мынаны басып. Менде 1 минут, 3 минут, 5 минут, 15 минут, 30 минут, 1 сағат, 1 күн, 1 ай деген сияқты.
мен анализді осылай жасаймын. Бірінші айлыққа қараймын, неделянікіне қараймын, дневкаға қараймын, содан кейін барып өзім анализім жасап, күндікке кіріп, күндіктің ішінде мен мысалға нелерімді күтіп отырамын ғой, сетаптарымды күтіп отырған кезде мысалы 1 минуттық, 3 минуттық, 5 минуттыққа кіремін да, содан сол жерден сделкаға кіремін. Ойым шатасып кетіп отыр ғой, мынаны айтайын жатқаным ғой негізі. Мына жерде қазір менде 30 минуттықта тұр, 30 минуттың бітуіне 25 минут қалды ғой. Сол 25 минутты мына жақтан шығарасыздар. Үстіне 2 рет бассаңыздар мүмкін мына жақтан шығарасыздар ғой. Шын қазір бұл қиын емес, қазір түсіндіріп беремін қазір. Так, енді сіздерге керегі мынау ғой, негізгі керегі. Сіздерге негізгі керегі мыналар не? Бұл біріншіден мына басына линия тренда деген бассаңыздар, мына жерде тұрады. Линия тренда дегеннің қасындағы жұлдызшасын басып қоямыз, горизонтальная линия дегеннің қасындағысын басып қоямыз, параллельный канал дегеннің қасындағысын басып қоямыз. Енді линия тренда деген мынау. Тренд линия стратегиясымен жұмыс жасайтындарға арналған. Бүйтіп нарық кетіп баратады ғой, бүйтіп астына сызса болады. Деген сияқты. Тренд линия стратегиясымен жұмыс жасайтындар осы трендті сызады. Трендті бұзған кезде, денесімен бұзса, осы денесімен бұзған жерден кіреді, сөйтіп селін істей алады. Осы тренд сызуға арналған. Так, енді келесі мынау горизонтальная линия деген, бұл мысалға бір күндіктің ең басы мен ең аяғын сызып алып, бүгін осы аралықта жүреді деп анализ жасауға арналған. Бұл ұзын қысқашасы. Бұл несін айтпаппын. Мысалға мына жерден бүйтіп сызып қойдыңыздар ғой. Енді осыны мысалы мына жерден X деген бастаңыздар. Кейбіреулерде мынандай болып тұрады. Қалың болып тұрады. Себебі ол кезде сіз нені анықтай алмай қаласыз. Мысалы мына жерге қойдыңыз. Фитилге тиіп тұрма, тимей тұрма, өзіңіз білмей қаласыз. Сондықтан мынаны бүйтіп бірге қойып қойсаңыздар. Мындай көргенге жақсы да, бүйтіп линияны толық әдемі точно сызған жақсы. Мына жердегі фитилдің ұшына тигізіп тұрып сызасыздар. Сол үшін мен бұның қалыңдығын қысқартып қойғам. Осы екеуін түсіндірме. Одан кейін параллельный канал деген екен. Параллельный канал дегенде мен 5 минуттыққа кірейін. Параллельный канал деген бұл былай анау. Мына жерде мынандай линия көрініп ме? Тренд линия стратегиясы бойынша осылай сызып қойып, осының жоғарысына келгенде селға кіріп, төменіне келгенде байға кіріп отырсаңыздар болады. Бірақ бұл 4-5 касание деген кезде бұл флагты, яғни жалау сияқты, осы флагты бұзады. Сол бұзған жерден кіреді. Тренд линияның өзінің стратегияның өзінің әртүрлі фишкалары бар. Ол стратегияларды келесі сабақта түсіндіріп боламын. Қазір бүгінге именно осы TradingView платформасын түсіндіріп отырмын. Так, енді келесі бізге керегі мынау коррекция Fibonacci. Осының да қасына жұлдызша қойып қоямыз, сол кезде ол мына жаққа шығады. Коррекция Fibonacci менде былай тұрады. Көрдіңіздер ме? Мен бұны 0 деген стоп, 1 деген кіретін жер ғой, негізі көбінесе солай қолданған адамдар. 0 деген доливка зона. 1-ден кіресіз, былай қарай түсіп кетсе, мына жерден тағы кіресіз деген сияқты. Мынаған тисе, уже стоп дейсіз. Енді мен бұны осылай, сіздерде басында басқаша болып тұрады. Бұны тоже үстіне бүйтіп 2 рет бассаңыз, үстіне 2 рет бассаңыз, настройкасын жасайсыздар. Мен мынау 0,382 дегендердің бәрін өшіріп тастадым. Менде 0, 0,618, 1, 1,618, 2,618, 3,618, 4,296 деген осыларды ғана қалдырып қойғам. И осылардың цветін өзгертіп қойғам. 0 қызыл, 0 қызыл, 1 қызыл.
алдын ала жасыл болып қойған көрдіңіздер ме? Өстіп цветтерін өзгертіп өздеріңізге ыңғайлы қылып алсаңыз болады. Вообще цвет қоймай просто сызық қойып қойсаңыз болады. Так, коррекция Fibonacci түсіндірдім, иә. Енді мынау бар. Не? Длинная позиция, короткая позиция деген бар. Осыны қойып аласыздар. Бұл сіздерге сделкаға кіруге арналған ғой, бір сөзбен айтқанда. Осының да настройкасын жасасаңыздар болады. Сіздің қанша депозитіңіз бар, соны жазасыз, қанша лотпен кірейін деп жатсыз, қанша процент риск қоюға дайынсыз, қазіргі бағасы и кредитный плечо деген. Осыларды өзіңіздің депозитіңізге байланысты қойсаңыз, мына жерде сізге шығарып беріп тұрады, қанша стоп лоссқа тисе қанша ақша кетеді, мынаған тисе қанша ақша болады, трейдіңіз қанша деген сияқты. Бүйтіп созып жүрсеңіз болады. Көбінесе адамдарға көрсеткенге де жақсы, бұл қазір мына жерден кіресіңдер, трейд мынаған дейін деген сияқты. Так, бұл түсінікті деген ойдамын, не? Енді келесі бізде кист деген таңдап аласыз, стрелка деген таңдап аласыз, прямоугольник деген таңдап аласыз и траектория деген осыларды таңдап қоясыз. Мына жұлдызшасын басып қасындағы. Мен осыларды кезек-кезек түсіндіремін. Кист деген мынау жаңа бүйтіп сіз әшейін бүйтіп сыза бергенге арналған, біреулерге түсіндірген кезде бүйтіп жазғанға деген сияқты. Сондайларға арналған үшін. Мен бұны сол үшін ғана қолданамын. Басқа не жоқ. Басқа бұның енді әркім өзіне анализіне қалай қарайды, соған байланысты қозғалсаңыздар болады. Одан кейінгісі мынау прямоугольник деген мен көп қолданатыным осы. Мен мысалға зоналарды осымен жасасам. Зонаның ұшына келген кезде мысалға мына жерден төмен қарай құлатқан ғой менің жерде. Деп сел зона деп кете аламын. Көрдіңіздер ме? Күнделікті азанда анализ жасаған кезде мен өстіп ең асты мен ең үстін өстіп сызып аламын. Таймфреймдерді ауыстырып, 1 сағаттық таймфрейм, 2 сағаттық таймфреймнің сел зонасы, бай зонасы деп жазып қойсаңыз да болады. Өстіп жазып қойсаңыздар болады. 1 сағаттық пен, 2 сағаттық пен деген сияқты. Көрдіңіздер ме? Өстіп зоналарыңызға келген кезде өзіңіз кіретін қылып, өстіп зоналарды сызуға арналған. Түсінікті болды деген ойдамын, иә. Енді мынау да тоже адамдарға көрсеткенге арналған. Рынок былай жүреді, былай жүреді, деп жүреді деген сияқты. Бұнда именно анализға қолданамын деп айта алмаймын, бұны осы адамдарға көрсеткенге, көрсетіп скрин жасап алғанға жақсы. Так, енді не қалды? В принципе, осы жерде барлығын көрсеттім. Жаңа мына Нью-Йорк сессия, Азия сессия дегенді көрсеттім, иә. Енді примерно осылай, мен осылай анализ жасаймын. Сіздерге де осыны қолдануға кеңес беремін. Видео пайдалы болса, каналға тіркеліп алыңыздар. Астында Telegram каналымды қалдырып кетемін, Instagramда тіркеліп алыңыздар. Алдағы уақытта тағы да видеолардың барлығын шығаратын боламын. Тегін. Сау болыңыздар. Пайдаларыңызға ассын.